Бүгінгі әлем сынақ пен үміт. Осындай тақырыпта Әзербайжан астанасы Баку қаласында 10-шы жаһандық форумы өтіп жатыр. Шараға бастамашы болып отырған Әзербайжан президенті Ильхам Алиев. Әлемдік жиынға беделді халықаралық ұйымдардың өкілдері мен мемлекет басшылары келген. 61 елден 360 делегат қатысуда. Олардың арасында отандастарымыз да бар. Наурыздың 11-іне дейін жалғасатын форумда дүние жүзіне қауіп төндіретін факторлар, қауіпсіздік мәселелері мен бейбітшілікті насихаттау көзделген. Спикерлер әлемде тұрақтылық орнату, адамзат алдында тұрған сын қатерлердің алдын алу, климаттың өзгеруі мен азық-түлік қауіпсіздігі мәселелерін шешу бойынша пікір алмасады. Делегаттардың ішінде қазіргі және бұрынғы 50 президент пен премьер-министр бар. Енді өздеріңіз елестетіп көріңіздер. Талқыланатын тақырыптардың деңгейі өте жоғары болады. Халықаралық қатынастардағы жаңа бағыттарға ерекше назар аударылады.